Елорда башлығы көпбалалы отбасыларды пәтермен қамтамасыз етуді жылдамдатуға уәде етті. Келесі жылы Нұр-Сұлтанда жеңілдікпен берілетін үйлердің құрылысы 3 есе арттырмақ. Кезекте тұрғандардың тізімі елдің басты қаласында 47 мың адамнан асып кетті. Оның ішінде көпбалалы отбасылар шамамен 4 мыңдай. Жұлдыз Айметова 4 баласымен 7 жыл бұрын Шымкенттен келген. Себебі аутизммен ауыратын 5 жасар баласына дәрігерлер осы жақта табылды. Осы уақыт ішінде басқа да қиыншылықтарды бастан өткеруге тура келді. Ұзақ уақыт жұмыс іздеп жүріп, жұмыспен қамту орталығына келіп, осында шаштыраздың тегін курсын оқып алды. Екі ортамды жүрдік, мен мына жерде. А самый старший сын вот здесь. Как вы помещаете здесь? Помещаем. Это ваше... Это наш замок. Мана шапшағын үйдің бір бөлмесінде Жұлдыз шаштараз кәсібін жандандырып отыр. Өзі секілді оқып шыққан келіншектермен бірге жақында бір ғимаратты жалдап салон ашқан. Ал басты мәселесі әзірге сол күйі шешілген жоқ. Баспанаға 2400-ші болып кезекте тұр. Үкіметтен тағы қалай қандай пайда десең, міне сізге пайда. Күнін көрем деген адамға қолдау көрсетіп отыр ғой. Дұрыс па? Ертелі кеш кезегім келеді, кезекте де тұрмын, ол беріледі деген соң, ол беріледі. Көпбалалы аналарға, тем более қазір қолдау көрсетіп отырғаннан кейін беріледі ол. Сонша күттім, арда күтемін. Неге шығуға, мен ол отырып алып не істесем екен, қандай хайвай шығарсам екен деген ой ондай менде жоқ. Лишь бы ертеңге план. Алайда бәрі бірдей төзімге шыдай бермейді. 10 күн бұрын көпбалалы әйелдер бірден бірнеше қалада митингке шықты. Ботагөз Шынықұлова белсенді наразылық танытып жүргендердің бірі. Өз басында баспанасы да бизнесі де бар екенін мойындайды. Ал көшеге шынымен де мұқтаждарға қолдау көрсету үшін шығып жүр. Дегенмен кейде кімге шынайы көмек қажет екенін өзі де түсінбей қалады. Өзгелердің мүддесін қорғап, өз жағдайын түзеп алғысы келетіндер бар. Яғни тегін баспана алып алғысы келеді. Одан басқа қалай айтарымды білмеймін. Алайда шынымен де мұқтаж әйелдер бар. Баспана кезегін күтіп жүргендер. Егер үй берсе, онда осылай кезекпен берсін. Тіпті шыдамай жүргендерге әкімдік мынадай үміт береді. Келер жылы жеңілдікте пәтерлер санын 3 есеге арттырып, 1600-ден 5000-ға дейін жуықтатпақша. Бір ай бұрын ғана кезекте тұрған 300-дей адам пәтер кілтін алды. Қазір Елордада жалпы пәтер кезегінде 47 мың адам тұр. Оның 3830-ы көп балалы. Келесі жылы тікелей президенттің қолдауымен үкіметте қаражат қарастырылған Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігі осы мәселені 3 есеге көбейтуді жоспарлап отыр, яки келесі жылы 3 есеге көп кілттер табысталатын болады. Бұл үлкен алдыға жасалған қадамдардың бірі, осындай азаматтар атаулы әлеуметтік көмек алып жатыр. Нұр-Сұлтан қаласында 44 мыңнан астам азамат осындай көмекті алуда. Қазірдің өзінде бізде жұмысқа тұру орталығында, орналасу орталығында 8,5 мың вакансия бар. Кез келген адам келіп өзінің жұмысын таба алады. Тұрғын үй мәселесіне Елорда басшылығы басқаша жолмен шешкісі келді. Тамыз айында 138 отбасы көшіру бағдарламасымен екібастұзға қоныс аударды. Ол жақта оларға жаңа пәтерлер, балабақшалар мен мектептерден орын және жұмыс тауып берді. Азғантай болса да тұрақты табысы бар отбасыларға 2% ипотеканы қарап көруді ұсынады. Жалпы алғанда үкімет көпбалалы отбасыларын 3 жылдың ішінде пәтермен толық қамтуды уәде етіп отыр. Ербол Тұрымбет, Асылхан Сәменбетов, КТК.